Үш. Бірінші сынып оқушысы Байғал Бейбарыс, Мұқағали Мақатаев. Жапырақ жүрек, жас қайың, жанымды айыр бастайын. Сен адам бола бастасаң, мен қайың бола бастайын. Келісесің бе, жас қайың? Көрінермін кім кім келсе. Өміріңді маған бір берші. Өміріңді маған бір берші. Дүрбелең мына дүниені адам көзімен бір көрші. Қайың боп мен де бағайын, орманнан орын табайын. Беймәлім маған өмірге қайың көзімен қарайын. Сен тағы жерден нәр алдың,